Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының екінші кезеңі бойынша дауыс беру басталды. Үздіктерді іріктеу процесі 2 апта бойы жалғасады. Яғни 15 қарашаға дейін 100esim.el.kz сайтына кіріп, өзіңізге ұнаған кандидатқа онлайн түрде дауыс бере аласыз. Жалпы жобаға 2400-ге жуық өтінім түскен, олардың арасынан 200 үміткер іріктеп алынды. Бұл жолы жеңімпаз 100 емес, шамамен 20 ғана болады. Санға емес, сапаға басымдық берілмек. Дауысты жасанды түрде көбейтуге жол бермеу үшін арнайы команда дауыс беру процесін осы 2 апта бойы күні-түні бақылауда ұстайды. Жоба нәтижесі ресми жарияланатын болады.